сәлеметсіздер ме оқушылар сабақтың тақырыбы жанды және жансыз табиғат сабақтың мақсаты баяу және анық айтылған жиі қолданылатын сөздер және сөз тіркестерінен құралған шағын мәтіндердегі сөйлемдердің мазмұнын түсіну жоспар және тірек сөздер негізінде оқиға желісін сақтай отырып мазмұндау ал балалар әдеттегідей жаңа сөздермен танысып алайық жанды живая живой жансыз неживая неживой өсімдік растение өседі растет менімен бірге тағы бір рет қайталайық жанды жансыз өсімдік өседі жарайсыңдар балалар енді сөз тіркестерін бірге оқып шығайық жанды табиғат жансыз табиғат өсімдік өседі балалар мәтінге көшпес бұрын бейне материалға назар аударыңыздар құлпырған табиғат қандай тамаша өсімдіктер алуан түсті сайраған құстардың дыбысы ағаш жапырақтарының шуылы естіледі қарашы алан арашып жүр құмырсқа да таңнан кешке дейін тыным таппай еңбек етеді құмырсқа илеуін жасайды илеу құмырсқаның үйі ара бал жинайды құмырсқа мен ара қор жәндіктер олар табиғаттың бір бөлігі табиғаттың бір бөлігі дейсің бе ол қалай біздің ортақ үйіміз жер мұнда жануарлар құстар жәндіктер өсімдіктер тіршілік етеді оны бір сөзбен табиғат деп атаймыз адам да осы табиғаттың бір бөлігі адам табиғатқа қамқор болып оны қорғауы сақтауы тиіс түсінікті алан. енді оқушылар бейне материалға байланысты тапсырманы орындаңыздар табиғат сөзімен суреттерді сәйкестендіріңіздер қандай суреттер табиғатқа жатпайды неліктен Бәр келді тамаша балалар мәтінді мұқият тыңдаңыздар әлібек атасымен баққа барды олар ағаштарға гүлдерге су құйды атасы әлібекке табиғатты қорғау керек деді ата табиғат деген не деп сұрады әлібек балам табиғат бізді қоршаған орта біз суды тамақты қажет заттарды осы табиғаттан аламыз табиғат жанды және жансыз болады деді атасы ата мен түсінбедім деп таңғалды әлібек жанды табиғат су ішеді қоректенеді олар жануарлар өсімдіктер жәндіктер балықтар адам да табиғаттың бір бөлшегі деп түсіндірді атасы келесі тапсырма тірек сөздерді пайдаланып мәтіннің мазмұнын өз сөзіңмен айт тірек сөздер әлбек ата сөйлесті табиғат жанды қоршаған орта жансыз жарайсыңдар балалар өте жақсы Табақты бекіту үшін келесі тапсырманы орындаңыздар суретке қара қайсысы жанды табиғатқа қайсысы жансыз табиғатқа жатады кесте бойынша жаз үлгі бойынша түсіндір үлгі бұл тас ол жансыз табиғатқа жатады себебі өспейді ақылдыларым барлық тапсырмаларды мұқият орындадыңыздар сабақ аяқталды сау болыңыздар сәттілік